Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін біз 30-шы сабақта қорытындылау сабағын өтеміз. Тыныс белгілері деген. Біз білеміз, тілімізде негізінен 10 тыныс белгі бар, нүкте, үтір, нүктелі үтір, көп нүкте, қос нүкте, сұрау белгісі, леп белгісі, сызықша, жақша және тырнақша. Енді тыныс белгілерінің қолдану ерекшелігін есіңе түсіріңдер дейді. Сөйлемнің соңына қандай тыныс белгілері қойылады? Сөйлемнің соңына нүкте қойылады, сұрақ белгісі қойылуы мүмкін, леп белгісі және көп нүкте қойылады. Сөйлемнің ортасында қандай тыныс белгілері кездеседі? Сөйлемнің ортасында үтір, нүктелі үтір, қос нүкте, сызықша, жақша және тырнақша қойылады. Сөйлемнің алдына қандай тыныс белгілері қойылады? Сөйлемнің алдына сызықша ғана қойылады, Енді екінші тапсырмаға қарайық. Өлеңде нүкте өзі туралы не айтқан дейді. Мен сөйлемнің соңында тұрам, солында емес, оңында тұрам. Сөйлемдердің жігін ажыратып, кідіріс белгісі орнында тұрам. Тиянақты ойдың біткенін білдірем, сөйлем соңына таман даусымды бәсеңдетіп үлгерем. Маған кідіріп дем аласың, мен емес пе бөліп тұрған ой арасын. Қызықты грамматика кітабынан екен. Өлеңде нүкте туралы айтылған, яғни нүкте сөйлемнің соңына келетінін, сөйлемдердің жігін ажырататынын, аяқталған тиянақты ойды білдіретінін және ой арасын бөліп тұратынын айтқан екен, Енді бізге айтады, басқа тыныс белгілері туралы материал табыңдар, немесе солардың бірінің атынан әңгіме құраңдар дейді. Мен мысалы нүкте туралы тағы бір өлең таптым. Соны жазайық. Нүкте деген білгенге жай ғана бір ноқат па, жоқ онсыз сөйлем де, жоқ өлең де, жоқ хатта. Нүкте деген пайымды, батыл тыныс белгісі, аяқтамай ойыңды келмейді оның көнгісі. Жазып жатқан кездерде сол нүктемен бітеді. Ол сөйлемнің оңында тұрмайды құр сәндікке, әрбір істің соңында болу керек бір нүкте. Енді үшінші жаттығуды қарайық. Әдебиеттік оқу кітабы бойынша зерттеу жүргізіңдер. Бір өлеңді оқып, сұрақтарға жауап беріңдер дейді. Енді әдебиет кітабынан біз мынандай тақпақты оқысақ болады. Шырылдауық шегіртке ыршып жүріп ән салған, көгалды қуып гүл айттап, қызықпен жүріп жаздалған. Жылы жаз жоқ, тамағы жоқ, өкінгеннен не пайда, суыққа тоңған қарнашқан, ойын қайда, ән қайда. Осы жерде бізге айтады, өлеңде қандай тыныс белгілері қолданылған? Бұл өлеңде үтір, нүкте, сұрақ белгісі бар. Қандай тыныс белгісі көп дейді? Бұл жерде үтір көп кездеседі, Енді бұл өлеңде тыныс белгілердің қандай қызмет атқаратыны туралы ой бөлісіңдер дейді, Нүкте аяқталған ойды білдіреді, бәріміз білеміз. Ал үтір жай сөйлемдер мен бірыңғай мүшелердің арасына қойылған. Ал сұрақ белгісі сұраулы сөйлемнен кейін қойылады. Төртінші тапсырмаға қарайық. Өзің ұнаған тақырыпқа хабарлама жасауға дайындал дейді. Бізге хабарлама жасау керек екен, оның тақырыптары берілген екен, Тыныс белгілері не үшін қажет, немесе тыныс белгілерге мадақтау сөз дейді. Хабарламаңды сыныпта жарияла дейді. Біз тыныс белгілері не үшін қажет деген хабарлама жасайық. Тыныс белгілері мәтінді безендіру үшін қолданылатын белгілер. Тыныс белгілері не үшін қажет? Олар жазбаша мәтінде мағыналық бөліктерді, сөйлемдерді, сөз тіркестерін және сөздерді ажырату және ерекшелеу қызметтерін орындайды. Сонымен қатар мәтін элементтері арасындағы байланысты, олардың толықтығын көрсетеді. Тыныс белгілері мәтінді түсінікті және оқуды жеңілдетеді. Нүкте жазбаша сөйлемдерді аяқтап, бір сөйлемді екіншісінен ажырату үшін қолданылады. Ал леп белгісі ол сөйлемді аяқтайды және эмоциялық бояуды білдіреді. Толқу, таңданыс, ашу, үлкен қуаныш. Ал сұрақ белгісі ол әдетте сөйлемнің соңына қойылып, сұрақты немесе күмәнді білдіреді. Ал үтір сөйлем ішінде оның мүшелерін бір-бірінен ажырату үшін қолданылады. Осындай хабарлама жасасақ болады. Немесе тыныс белгілеріне мадақтау сөз дегенге біз Ақылбек Шаяхметтің өлеңін жазсақ болады, Тыныс белгілері деген. Белгілер көп шікірейген, кейбіреуі кекірейген, нүктеге көп алаңдайды, шыққан кезде үтір үйден. Орнын тапса тыныс белгі, онда жарты ырыс қонды. Нүкте келіп сөйлемімді тоқтатқаны дұрыс болды. Сұрау белгі бүкірейген, леп белгісі тікірейген, қос нүктемен сызықша да тәубаны тоны шүкір киген. Тағы бір ой келді деймін, көңілімді бөлді деймін, тыныс алып тіл қатпадым, оны қалай белгілеймін деген хабарламаны жазсақ болады екен. Балалар, осымен 30-шы сабағымыз аяқталды. Каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңдар. Сау болыңдар.